Уралда өз бастығын атып өлтірген күзет полициясының бұрынғы қызметкері Серік Ғарифке қатысты сот үкімі шықты. Қылмыстық істер жөндегі мамандандырылған ауданаралық соты айыпталушыны кінәлі деп тауып, 13 жылға бас бостандығынан айыру жазасын кесті. Сот залынан оралған әріптесін толықтырады. Бұл оқ соқиға өткен жылдың 6-шы қыркүйегінде Ақжайық ауданының орталығы Чапаев ауылында болған еді. Сотталушы Серік Ғариф өзінің табелдік қаруымен взвод командирі марқұм Рүстем Рақышевті жеті рет атқан. Атылған оқтардың барлығы денесіне дарып, Рақышев сол жерде қайтыс болды. Ал сержант Серік Ғариф бұдан кейін бірден тұтқынға алынған, қазір оның жасы 25-те. Сот болған оқиғаға қатысты барлық мән-жайларды баяндай келе айыпталушыға үкім шығарды. Ғариф Нұрланұлының қылмыстық кодексінің 99-ба бірінші бөлімі сотқа берген қылмыстысын қарап, анықтады. Соттың 8 сәуір 2019 жылғы үкімімен Ғариф қылмыстық кодексінің 99-ба бірінші бөлімі кінәлі деп танылып, 13 жыл мерзім бас бостандығынан айыруға Үкім заңды күшіне енген жоқ. Взвод командирі болған Рүстем Рақышевтың артында зайыбы мен бір ұл бір қызы қалды. Сотталушы марқұмның отбасына моральдық және материалдық шығынның өтеуі ретінде жалпы сомасы 6 миллион 700 мың теңге төлеуі тиіс. Алайда жәбірленуші тарап сот үкімімен келіспейміз деп отыр. Гарит өзі айтады, жұмыс жөніндегі болған оқиға. Галстук дұрыс кимеді, замещение жасаған постоянно. Соны насебе пірнем алып постоянно. Соған Қалқа-салқа жүрген, үстіне киген киімі обычно нормально деп айтшы. Ол дейтін, как попала деп алсын. Бастығының айтқанын тыңдағысы келмеген, өзі неде сөз беріп отыр. Сондықтан мен келісе алмаймын. Қандай жаза талап етесіз? Мен дейтін 99-дың 2-ші бабын тіреп кететін. Жаза. 20 жылдан төмен болмау керек. Келісе алмаймын мен. Сонымен қатар сот осынау оқыс оқиғаға жол берген, ұжымдағы моральдық ахуалды дер кезінде бағамдай алмаған тұлғарларға қатысты әлі де кешенді тексеру жүргізу жөнінде жекеше қаулы шығарды. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24.